Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Бүгінгі біздің кезекті онлайн сабағымыздың тақырыбы тігін бұйымдарына қатысты конструкторлық құжаттама, яғни дайындау, пішу және тігу үдерісіндегі маңызды құжаттар. Жалпы біз тікпес бұрын біз өлшемді алған кезде және эскизді сызар кезде біз нақты оның өлшемін дайындап аламыз. Жалпы эскизін сызып аламыз. Соның барлығы осы маңызды құжаттарға жатады. Жалпы конструкторлық құжаттама дегеніміз не? Жалпы тігін бұйымын жобалау кезінде қолданылатын техникалық маңызды құжаттардың жиынтығы деп аталады. Бұйым құрылымын, өлшемін, формасын, бөлшектерін анықтайды. Жұмыс барысының барлық кезеңінде қолданылады. Яғни біздің ең бірінші бұйымымызды, яғни клиентімізді өлшеп алып, өлшемін қағазға жазып, оның эскизін сызып алып, бізге қандай киім керек екенін, формасын, барлығын, адамның денесін өлшеп, оның қай жерінде кем-кетісі бар екен, қай жерін жасыруға болады екен, немесе адамның денесінің қай бөлшегін айқындап, әдемі етіп көрсету жақтарын біз анықтап алуымыз керек екен. Бұл басты жұмыстың барысы, бұл жұмыстың басты мақсаты. Келесі, бізде жалпы құжаттаманың түрлеріне техникалық сызба, яғни бұйымның өлшемі, формасы, яғни тігісінің сызықтары. Жалпы тігіс сызықтары қай жерінен, формасы қандай болады, жалпы өлшеміне қатысты сол формаға қандай киімдердің сай келетінін көреміз. Яғни екінші жайылма, яғни раскладка, матада бөлшектерді тиімді орналастыру. Яғни жалпы матамыздың бетіне бөлшектерді қойған кезде оның қай жеріне қоямыз, қай жеріне қойсақ дұрыс болады деген тұжырымдарды реттей отырып, осыларды қараймыз. Үшінші, өлшемдік кесте, яғни бұйым мен клиент өлшемдерінің сәйкестігі. Яғни жалпы біз ең бірінші өлшемдік кестені жасаған кезде оның иығын, бел тұсын, жамбас өлшемін, талия өлшемін, бұйымдарын өлшемдерін алған кезде оның жалпы киімді киіп болғаннан кейін екеуін салыстырып қараймыз. Жалпы салыстырмалы түрде есептеп қараған кезде біздің бұйымымыз бен клиенттің өлшемінің екеуінің сәйкестігі анық көрінуі тиіс. Төртінші, нұсқаулық карта, яғни технологиялық карта. Бұл тігу реті мен тәсілдері, яғни тігу реті. Бірінші бізде үстін тігіп алған маңызды, немесе астын бірінші тігіп алған маңызды, сосын барып жоғары жағын қосамыз деген сияқты өзінің тігуінің реттері болады. Оның өзінің тәсілдері болады. Яғни кеудемен етекті қосып алғаннан кейін барып жоғары жағынан жайылманы, раскладканы жіберіп отырып жасаймыз деген сияқты өзінің тігілу реттіліктері болады. Бесінші, материалдар тізімі, яғни мата, фурнитура, жіп және тағы басқа тесма, өзіне керекті заттардың барлығы бұл тізімде міндетті түрде болу керек. Яғни түймесі, оның майда шүйде, яғни өзіне керек брошкалар деген сияқты өзіне жалпы бұйымымызға керек жалпы маталардың, бұйымдардың барлығы бізде тізімде міндетті түрде болу керек. Немесе жеңіне манжетімен резина, немесе жеңіне лента деген сияқты, не болмаса беліне резина жасау керек болса оны өлшеп деген сияқты, соның барлығын бізге жалпы керек нәрсенің дублерин, фрезелин, сол фурнитурада бар бізге құралдардың барлығы бізге керек болады. Яғни солардың тізімдерін жазып қою, бұл да құжатнамаға кіреді, оны да жазып қою өте маңызды. Жалпы құжатнаманың маңызын айта кетер болсақ, дайын бұйымның сапасын қамтамасыз етеді. Яғни бізде бұйым дайын болған кезде оның
яғни сапасын көрсетеді. Жалпы құр матаны тігіп қоя салу бізде жалпы көбінесе құр матамен тігілетін бізде күнделікті киім үлгілері. Жалпы күнделікті киім үлгілерін кигеннің өзінде бізде әдемі түймелермен, әдемі тесмалармен оларды жасай аламыз. Ал романтикалық стильде, яғни той жиындарға киетін киімдерде немесе этнический киімдерде бұл жалпы фурнитураның маңызы өте жоғары. Кешіріңіздер. Келесі, жұмыс үдерісін жүйелейді. Яғни жұмыстың реттілігі артып, жүйелігі жақсара бастайды. Яғни қателерді болдырмауға көмектеседі. Жалпы жобаның барлық кезеңде бақылау жүргізіледі. Яғни сол өзіміздің құжаттамамызға қарап отырып, өзіміздің реттілігімізді, не істейтінімізді, не қоятынымызды барлығын анықтап алу өте маңызды. Ары қарай бізде қорытынды. Жалпы бүгінгі сабақты сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Жалпы конструкторлық құжаттама бұл тігін өндірісінің негізгі маңызды құжаттамалардың бірі. Яғни дұрыс құрылған құжат табысты бұйымның кепілі ретінде айтуға болады. Яғни клиентке де көңілінен шығады, өзіңіздің де көңіліңізден шығады дегендей. Әр дизайнер мен пішуші бұл үдерісті жақсы меңгеруі тиіс. Яғни бұл құжатнаманы білу өте маңызды. Бұл жерде бір нәрсені жасап, бір нәрсені жасамай кетуге болмайды. Яғни бұның барлығы өзінің реттіліктерімен, өзінің мақсатымен, тәсілімен жүруі маңызды. Жалпы бұл реттілікті жасай отырып, біз жақсы, табысты бұйымға қол жеткіземіз деген сөз. Жалпы бүгінгі түсінікті тақырыптар болды деп ойлаймын. Сіздерге жалпы бүгінгі берілген анықтамаларды дәптерлеріңізге жазып алуды ұсынамын. Сіздерге тапсырма осы, яғни онлайн тапсырманы тапсырғанда осы анықтамаларды жазып, суретке түсіріп, басынан аяқ жазып алуды ұсынамын. Осымен біздің онлайн сабағымыздың жалпы түсіндірілуі, жалпы маңыздылығы сіздерге пайдалы болды деп ойлаймын. Сау болыңыздар. Бүгінге осы.